Ассалаумағалейкім. Ешкімде ештеңеде ұмытылмайды. Осы тіркесті жеңіс күні қарсаңында жиі қолданамыз. Сұрапыл соғыста қаза тапқан батырлардың ересен ерлігі бүгінгі ұрпаққа үлгі әрі өнеге. Кескілескен нұсқа қазақ жерінен 1 360 000 отандасымыз аттанған. Солардың жартысынан көбі елге оралмады. Көбі шейіт болды, арасында із-түзсіз кеткендері де бар. Қазақстандық жауынгерлер Мәскеу және Сталинград түбінде шайқаста Еуропаны азат етуге қатысып Берлинді басып алуға барды. Өзгеше айтқанда, соғыс өрті өршіп тұрған аумақтарда жан алысып жан берісті. Олар ақтық демдері қалғанша елді жерді қорғады. Майдан даласында батырлығымен көзге түскен 500 отандасымыз Кеңес одағының батыры атанды. Фашистік Германия бұл ұрысқа жіті дайындалған. Олардың сол кездегі әлеуеті кеңес әскерлеріне қарағанда анағұрлым жоғары еді. Соғысқа қатысқан жауынгерлердің саны да көп болатын. Бірақ біздің батырлар мұның ешбірінен сескенбет, тек алға қарай беттеді. Міне, сол қаһармандарға осы күні қандай құрмет көрсетіп жүрміз. Биыл соғыс ардагерлеріне билік тарапынан қандай жағдай жасалады? Осы тақырып өзектіге өзек болды. Елімізде жеңіс күні қарсаңында Ұлы Отан соғысына қатысқан барлық ардагерлерге жәрдемақы беріліп жатады. Оларды баспанамен қамту, әлеуметтік жеңілдіктер ұсыну үздіксіз жүруде. Биыл да ел үкіметі майданда шайқасқан батырларға бір реттік жәрдемақы береді. Қазір Қазақстанда 1400-ден аса Ұлы Отан соғысының ардагері бар. Одан бөлек 87 000-ға жуық Ленинград қоршауында болғандар, тыл еңбеккері, соғыста қайтыс болған сарбаздардың жесірлері мен концлагердің бұрынғы кәмелетке толмаған тұтқындары бар. Мемлекет тарапынан оларға түрлі соммада ақшалай қолдау көрсетіледі. Ол үшін ел қазынасынан 2 миллиард теңгеден аса қаражат бөлінген. Әрине, әлеуметтік салада әрдайым сұрақтардың туындай беретіні түсінікті. Оны үкімет мүшелері бақылауға алып, өңірлердегі барлық сұрақтар талданып, шаруалар жүзеге асырылатын болады. Алдымызда жеңіс күні келе жатыр. Елімізде екінші дүниежүзілік соғысқа қатысқан 1400-ден астам азамат бар. Оларға берілетін бір реттік көмек үшін 2,3 миллиард теңге бөлінеді. Осы күні елімізде белсенді ардагер шарасы жүріп жатыр. Соның аясында соғысқа қатысқан ардагерлерге медицина қызметкерлері тегін көмек көрсетеді. Сонымен қатар, санаториялық курорттық емделу үшін әлеуметтік тұрғыдан жәрдем беріледі. Ұлы Отан соғысының 74 жылдығы қарсаңында елордада Ұлы Отан соғысы мүгедектері, қатысушылары және оларға теңестірілген адамдар үшін белсенді ардагер айы басталды. Олы 29 сәуір мен 29 мамыр аралығында жалғасады. Қазіргі уақытта барлық медициналық ұйым ардагерлерді назарда ұстап сауықтыру іс шараларын үйіне барып өткізеді. Бұл бізде тұрақты түрде қолға алынып келе жатқан істердің бірі. Ардагерлерге көрсетілетін құрмет мұнымен шектелмейді. Ұлы Отан соғысына қатысқандар мен тыл еңбеккерлері елімізде жыл соңына дейін пойыздарда тегін қатынамақ. Ардагерлер ақсыз билеттерді кез келген теміржол кассаларынан ала алады. Соғыс және тыл ардагерлеріне темір жолда жыл бойы тегін жүру акциясының өтіп жатқанын хабарлаймыз. Бұл акция жеңіс деп аталатын республикалық әлеуметтік қайырымдылық жобаның аясында өтуде. Отты жылдар еш уақытта ұмытылмайды. Белуардан қан кешкен жангешті жауынгерлердің ерлігін бүгінгі ұрпақ ұлықтай бермек. Бүгінге осы өзектіні қарай жүріңіздер.